Бүгін дүниежүзілік алғашқы көмек күні. Әлеуметтік маңызы зор мерекеге орай республикалық санитарлық авиация және қызыл жартай қоғамы Астанада бірлескен жедел көмек көрсету шарасын өткізді. Арнайы пресс-турға мәжіліс депутаттары, денсаулық сақтау саласы өкілдері, журналистер мен еріктілер қатысты. Сонымен алғашқы медициналық жәрдем қалай көрсетіледі? Апатқа түскен адамға ең алдымен қандай көмек берілуі тиіс? Әріптесім Жұрағат Баман оқу-жаттығу алаңынан тікелей қосылып тұр. Сөз өзіңде, Жұрағат. Рахмет, жалпы жыл сайын осы тосын оқыс оқиғалар кезінде уақытылы дер кезінде көмек көрсетпеу салдарынан миллиондаған адамдар жарақат алып, тіпті қаза тауып жатады екен. Сондықтан бүгінгі алғашқы көмек көрсетуі күні аясында республикалық санитарлық авиация және Қызылай қоғамы өкілдері осы дер кезінде көмек көрсету әдістерін тәсілдерін паш етті. Жалпы кенет апаттың санатына әртүрлі жағдайлар жатады. Суға бату, күйіп қалу немесе улану секілді оқиғалар журналистерге жол көлік апаты орын алған кездегі алғашқы көмек шаралары көрсетілді. Атап айтсақ, апаттың зиянды әсерін тоқтату, яғни адамды жылыту, иіс тисе таза ауа жұтқызу, қан тоқтату, жараны байлау, сынған аяқтың немесе қолдың қозғалысын тежеу, жасанды дем алдыру, жүрекке жабық массаж жасау секілді апатқа түскен адамды тезірек емдеу тәсілдері үйретілді. Жедел жәрдем келгенге шейін біз зардап шеккен адамға алғаш көмек көрсетуімізге болады. Біріншіден ол жүрек өкпе реанимациясын жасаймыз, қан тоқтату және де психологиялық көмек көрсетеміз. Осы тренингті алғаш көмек, яғни алғаш көмек тренингті осы Қызылай қоғамынан өтуіңізге болады. Жалпы осындай апатты жағдайда адамдар қорқып қасына келмейді, не болмаса жауапкершіліктен қашады. Сондықтан медициналық қызметкерлер барынша білгеніңізді енді жақындап кеп көрсетіп адамға медициналық көмек көрсетуге тырысу керек екенін айтады. Қазақстанда мынау оқыс жағдайдан өліп кететін авариядан, болмаса жаңағы жүрегі тоқтап қалып өліп кетіп жатқан адамдар көп. Кенеттен жүрегі тоқтап қалып өлген жағдайлар бар. Одан кейін мынау авариядан кейін, автоавариядан кейін өліп кетіп жатқан жағдайлар бар. Жаңа қан кетуден және де сол дер кезінде жаңа алғашқы көмек көрсетпегеннен бәрі болады. Жедел көмек көрсету тәсілдерінің бірнешеуін біз де үйрендік. Бәрін есте сақтау әрине мүмкін емес, бірақ осындай оқыс жағдайларда білсеңіз өзіңізге пайдалы болары анық. Әрине оқыс оқиғадан Құдай сақтасын дейміз. Бізде бар ақпарат осындай міне. Рахмет, Жұрағат.